Әзірет Хубайб пен Әзірет Зәйдтің өлімі. Меккеге келген соң мүшриктер Әзірет Хубайб пен Әзірет Зәйдті саудаға салады. Бәдірде жақын жуықтарынан айырылып мұсылмандарға кектене ызаланып жүрген Құрайыштар көктен іздегендері жерден табылғандай қуанып, екі сахабаны сатып алады да қапасқа қамап тастайды. Біраз қинап, қамауда азаптаған соң ел жұрттың алдына қорлап өлтіруді ақылдасады. Бірнеше күннен соң Тәнғим деген жерге халықты жинап, дар ағашын құрған Құрайш басшылары екі тұтқынды сол жерге әкеледі. Ең ақырғы рет екі қаһарман бір-біріне сабыр тілеп құшақтасып қоштасады. Айнала ине шаншар орын жоқ. Иін тірескен бала-шаға, кәрі құртаң бейне бір қызықтан құр қалар кісіше ант алып тұр. Бәдірдегі жеңіліс пен Ұхудтағы жартылай жеңістердің ызасын осы екі бейкүнәдан шығаратындықтарына мәз. Әсіресе атқа мінерлері қоқиланып алған. Шұңқыр қазылып, ағаш дайындалған. Бірінші Хубайбты дар ағашының жанына апарады. Көңілі иманмен толып тасқан Хубайбтың жүзі бұрынғыдан да нұрлы. Өйткені ол Алла жолында шейіт болудың әркімге бұйырмас бақыт екенін іштей түйсінген. 2 ракат намаз оқуға рұқсат сұрап, датын айтты. Рұқсат берілген сәттегі қуанышын көздерінен оқуға болар еді. Намазын оқып болған соң мүшриктерге қарап, Хубайб өлімнен қорқып намазын ұзатты демейтіндеріне сенсем, біраз тағы да оқыр едім, деді. Әзірет Хубайб өлім жазасына кесілгендерден бұрын 2 рәкат намаз қылу әдетін бастаған тұңғыш мұсылман. Мүшриктер оған, егер Мұхаммедтің дінінен бас тартып, ата-баба жолын ұстанар болсаң, аман қаласың, деп ұсыныс айтты. Ержүрек сахаба, уаллахи, бүкіл дүниені сыйға тартса да, исламнан бас тартпаймын, деп қасқайып тұрды. Мүшриктер мысқылдап, егер сенің орныңа Мұхаммедті өлтіреміз десек, келіспес пе едің, деді. Расуллаға деген сүйіспеншілікке толы сахаба жұлып алғандай, Алланың атымен ант етіп айтамын, пайғамбарымның аяғына тікен батқанша менің үй ішім, өмірім, бала-шағам құрбан болсын, деп жауап қатты. Мүшриктер ақиқатқа берілудің ләззатын білмегендіктен сақылдап күліп, оны мазақ етті. Хубайб айналаға қоршағандарға көз жүгіртіп өтті. Нұрдан ада, тыржиған қабақтан, шіріктен, қарауытқан жүздерден басқа ештеңе көре алмады. Расуллаға сәлем жолдағысы келген иман жүзі тірі жан көзіне ілінбеген соң, дар ағашында өз аузымен жанындай жақсы көретін ұлы тұлғаға сәлем жолдап, Аллаға дұға етті. Уа құдіреті күшті жаббар ием, дәл қазір мені қоршаған дұшпан арасынан Расулыңа сәлем айтардай пенде көре алмай қиналып тұрмын. Сәлемімді оған өзің жеткізе көр. Я Алла, сен бізге ұлы Расулыңның пайғамбарлығын білдірдің. Басымызға түскен оқиғаларды да оған таң ертеңмен өзің білдіргейсің. Осынау мұңды дұға жасалған сәтте-ақ Алла Расулына білдірілді. Мәдинада отырған жерінен Хубайбтың сәлеміне «Уағалейкум уассалам» деп жауап берді де, Құрайш мүшриктері Хубайбты шейіт қылды, деді қасындағыларға қарап. Хубайб қолынан ағашқа байланды. Қарсы алдында найзаларын безеген 40 жігіт, бұйрық берілгені сол-ақ екен, оңды-солды түйреп қаһарман сахабаны қинай бастады. Бір сәтте Хубайбтың беті қағбаға бұрылды. Қиналып жатып, Аллаға мыңда бір шүкір, жүзімді өзінің Расулының бүкіл мүминдердің құбыласына қарай бұрды, деді. Құрайш мүшриктері бұған да ызаланып, оның бетін қағбадан теріс бұруға тырысты. Алайда хаққа шын берілген сахаба қағбаға қараған күйі жан тәсілін бергенді қалап, рақымды Аллаға жалбарына бастады. Я Алла, егер сенің назарыңда қайырлы құл болсам, жүзімді құбылаға қарай бұра көр. Қағбаға бұрылған Хубайбтың жүзі мүшриктер еш өзгерте алмады. Сахаба Хубайб ауыр азапталған тән қиналысын сездірмеген күйі дауыстап айтты. Я Алла,
Құрайш мүшіріктерін азаптап қинағайсың, аяқтарын аспаннан келтіріп бәрінің жанын алғайсың. Бүкіл даланы жаңғыртқан дауыстан мүшіріктер қатты қорықты. Біреулері құлақтарын бітесе, енді біреулері жерге жата қалып асып састы. Хубайб өлгеннен соң да сол қорқыныштан арыла алмай шошымалыға шалдыққандар көп болды. Найзаның үшкір ұшымен аяусыз азапталған Әзірет Хубайбтың денесі шырық тез күйінде кеудеден жаны шыққанша Алланың бірлігін, Расулының хақтығын айқайлаумен болды. Ол Алла жолындағы дарға асылған тұңғыш мұсылман еді. Әзірет Хубайбтан соң кезек Әзірет Зәйдке келді. Мүшіріктер оны да дарға байлап Хубайбқа айтқан ұсыныстарын оған да қайталады. Садық сахаба иманның ләззаты үшін жанын пида ететінін айтып, қаһармандықтың үлгісін тағы да көрсетті. Әбу Суфаян таңданысын жасыра алмай, мен адамдар арасында мұндайды асхабының Мұхаммедті жақсы көргеніндей махаббатты бұрын соңды көрсем көзім шықсын деп қарғанды. Айтқаннан түк шықпасын сезген мүшіріктер артық сөзге келместен Зәйдке жан жақтан оқ атып шейіт қылады. Сөйтіп екі сахаба да Алла мен Расулына деген сүйіспеншіліктерінен айнымаған күйі хақ жолында жан тәсілім берді.